Бәріне сәлем, құрметті Керек арнасының көрермендері. Өт мәселесі бүгінгі күнде көп адамды мазалап жүр. Өт қабына тас байлану, қысқаша айтқанда өт тас ауруы, өтте қитұрғы дерт. Бір жағынан ол артық салмақ кезінде жиі дамиды. Екінші жағынан салмақ тасуға ұмтылғанда да ушығып кетуі мүмкін. Бұның себебі неде? Қауіптен қалай құтыламыз? Санақ мәліметтері бойынша салмағы қалыпты адамдармен салыстырғанда дене салмағының индексі 25-тен жоғары адамдардың өт тас ауруына шалдығуы 2-3 есе жиі болып келеді. Әрине, қауіп факторы тек қана салмақта ғана емес. Генетика, адамның жасы, жынысы да маңызды. Май басты арандатушы. Өт қышқылдары майларды ерітуге және қорытуға қатысады. Күнделікті дәмімізде май қаншалықты көп болса, оны өңдеу үшін өт қышқылы соншалықты көп қажет. Өт қою түрде өт қабында сақталады. Оның мөлшері көп емес. Ерлерде 70 мл, әйелдерде 50 мл. Ас қорытуға ескі қорлар жұмсалып, жаңа өтке орын босатылады. Сау өт қабында бұл конвейер сағат секілді жұмыс жасайды. Бірақ егер ағзаның жиырылу қабілеті әлсіресе, өт тұрып қалады да қатты қоюланады. Осының салдарынан ондағы заттар кристалданады. Бұл заттар өт тасының түзілуіне негіз болады. Артық салмақ екі бағытта жұмыс жасайды. Оның кесірінен өт қалтасының қызметі бұзылады және холестерин деңгейі жоғарылайды. Дәлірек айтқанда, тастардың 80% холестериннен түзіледі. Қауіпті кезеңдер: артық салмақ пен холестериннің жоғары деңгейі әйелдер үшін де, ерлер үшін де бірдей қауіпті. Бірақ әйелдерде өт тас ауруы 5 есе жиі болып келеді. Өйткені ерлерде холестерин тамыр қабырғаларына жиналса, әйелдерде оның артылған бөлігі өтке ауысып, қоюланған кезде тасқа айналады. Бұл аздай әйелдердің жыныс гормондары, эстрогендер өт қалтасының жиырылу қабілетін 2 есе төмендетеді. Сондықтан әйелдің гормондық фоны өзгерген бойда, етеккір алдында, жүктілік пен климакс кезінде де өт тұрып қалады. Бұнымен қоса, әйелде өт қалтасымен жатыр шырышты қабаты бір құрық жапырағынан түзіледі. Етеккір алдында олар бір дәрежеде қалындайды. Содан барып, өт жолы қысылады да, өт шығу қиындай түседі. Жүктілік кезінде де өт жолы 9 ай бойы тарылған күйде болады. Сондай-ақ генетикалық фактор да маңызды. Өт тас ауруы негізінен әйелдер тарапынан беріледі. Сондықтан тұқымында, анасында, әжесінде болғандар, өтті сырқаты бар әйелдер күнделікті дәмін мұқият қадағалап, салмақ қоспауы тиіс. Басты қатері: өтті ауруының негізгі қауіпті белгілері басқа аурулардың, жүрек, асқазан, ішек сырқаттарының белгілеріне ұқсастығы. Науқастардың көбі өтінде тас барын мүлде сезбей жүре береді. Ол медициналық тексеру кезінде кездейсоқ анықталып жатады, немесе ол ұстамадан соң анықталады. Яғни приступ беріп қалады. Өт тас ауруының ең жиі кездесетін асқынуы жіті холецистит. Тастар өт жолын бітеп, өт тұрып қалады да, онда бактериялар көбейеді. Осының салдарынан іш қатты ауырып, дене қызуы жоғарылайды. Тағы бір асқынуы жіті панкреатит. Бұл жағдайда іштің жоғары бөлігі қатты ауырады. Ол арқаға беріледі. Құсу мен лоқсу байқалады. Бұл кезде шұғыл ота қажет. Егер ауру ұзаққа созылса, созылмалы панкреатит дамуы мүмкін. Бұл жағдайда не істеу керек? Егер сіз қауіп тобында болсаңыз, өміріңізді ретке келтіріп, қауіпті барынша төмендетуге тырысу керек. Біріншіден салмақ тастаңыз. Бірақ ашықпаңыз. Калорияны барынша төмендетпеңіз. Майдан толықтай бас тартпаңыз. Бұлардың қауіптілігі артық салмақтан кем емес. Ас қабылдау арасындағы үзілістің тым ұзақ болуы және өсімдік майлар мен күрделі көмірсулардың тапшылығы өттің қоюлануына соқтырады. Демек, сізге мынадай амалдарды жасау керек. Күніне 4-6 рет бөліп-бөліп тамақтаныңыз. Толық қанды таңға ішіңіз, көкөніс сорпасымен түстеніңіз, кешкі асыңыз міндетті түрде болуы керек. Жасынықты мол тұтыныңыз. Күнделікті дәміңізде көкөністер, жемістер, дәнді дақылдар, кебектер міндетті түрде болсын. Ішек пен өт қабы перистальтикасын қалыпқа келтіреді. Тас байлану қаупін төмендетеді.
үлкен дәретіңізге мән беріңіз. Іш қатпауы тиіс. Бұл үшін кем дегенде жарты килограмм алма, құрма жеу керек. Бір сыбаға бұқтырылған көкөніс, асқабақ, кәді, қайнатылған қызылшадан, сәбізден әзірленген салат жеңіз. Тым майлы тамақтан аулақ болыңыз. Қақталған өнімдерден, шұжықтан, қоздырушы дәмдеуіштерден бас тартыңыз. Алайда майдан толықтай бас тартуға да болмайды. Бұл өттің іркілуіне алып келеді. Жай ғана жануар майларын, өсімдік майларын алмастырыңыз. Олардың мөлшерін қадағалап отырыңыз. Сізге тәулігіне 30 грамм ғана май қажет. Суды мол ішетін болыңыз. Күніне 2-2,5 литр ішуіңіз керек. Бұл заттар алмасуын жақсартып, организмнен артық өтті шығару үшін қажет. Көбірек қимылдаңыз. Гимнастика, жүзу, жүгіру өте пайдалы. Күнде кем дегенде жарты сағат жаяу жүріп тұруыңыз керек. Тыныс жаттығуларын жасаңыз. Диафрагма қозғалысы шектелсе, өт тұрып қалады. Демек, диафрагмалық тыныс алуды үйренген жөн. Өт қабының жағдайын бақылап отырыңыз. Бұл үшін өзі жасату жеткілікті. Егер бәрі дұрыс, өтте тас жоқ болса, өзі қайтадан 2-3 жылдан соң жасалады. Өт мүшесі ас қорыту жүйесінің құрамдас бөлігі болып саналатын мүшеміз. Өт бауырдың оң жақ астыңғы қабатында орналасады. Оның пішіні қапшық тәріздес қуыс болып келеді. Ал көлемі жұмыртқаның көлеміндей ғана. Өтте бауырдан бөлініп шығатын өт сұйықтығы жиналады. Өттің ұзындығы 5-14 сантиметр аралығында. Ені 2,5-4 сантиметр аралығында болады. Сыртқы қабаты терісі жұқа, әрі созылмалы болып келетін өтке 200 миллилитр мөлшеріндегі өт сұйықтығы сыйып кетеді. Өттің түсі қою жасыл түс. Қалық емі, өттегі таста дәрілік шөптермен кетіру. Бұрышты жалбыз, қалақай, дәрілік валерина, итмұрын, өлмес шөп, далалық қырықбуын. Спорт шөптерін әр қайсысын бір қасықтан алып, үстіне жеті кесе су құйып, баяу отта 10 минут қайнатасыз. Сосын осы қайнатпаны тамақтан 30 минут бұрын жарты кеседен күніне 3-4 рет ішесіз. Суып қалса, ішер алдында жылытып алу керек. Ем ұзақтығы 3 ай. Арасында 10 күнде үзіліс жасаған дұрыс. Жазылған соң емді қайталауға болады. Ота жасаушылар өт айдайтын дәріні тағайындай бермейді, өйткені өт тастары тік шекке тұрып қалуы мүмкін деп қауіптенеді. Дегенмен бұл емдік шөптер жиынтығы өт қалтасындағы тасты бүтіндей шығармайды, оны құмға айландырып ерітіп жібереді. Ескерту, қан қысымы жоғары кісілер өлме шөптің орнына мыңжапырақ қосқаны жөн. Өт шаятын шайды білесіз бе? Кейде майлы тамақтан кішкене ғана ауыз тисең, оң жағында ауырлық пайда болып, жегенің қорытылмағандай күй кешесің. Мұндай жағдай сізге таныс па? Бұл өт қалтасының толғанын немесе өттің қоюланғанын білдіреді. Өт толуының негізгі белгілері мынадай. Ағзаға түскен физикалық күштен кейін оң жақ бүйірдің шаншып, тартып ауруы. Оң жақ бүйірдегі жайсыздық, бірдеңе бөгет жасап, басып тұрғандай сезім болуы. Еңкейгенде бұрылғанда оң жақтың ауырсынуы. Ыңғайсыз қалыпта ұзақ отырғаннан оң қолдың ұйуы, оң жақ жауырынның ауруы, ауыздың кебуі немесе ащы дәм сезіну, тері түсінің бозаруы. Өт жұмысындағы мұндай қалыпсыздықтар ас қорыту процесінің бұзылуына келеді. Зат алмасудағы ауытқулар, авитаминоз, остеопороз, өтке тас жиналу, холецистит те осы өттегі қалыпсыздықтан бастау алады. Мұны елеусіз қалдыруға болмайды. Өт қоюлануының соңы бауыр циррозы, қан диабеті сынды ауыр жағдайға келіп соқтыруы мүмкін. Ертерек ем жасаған жөн. Әрине дәрігер кеңесінің жөні бөлек. Өт шаятын шайлар жайлы біле жүріңіздер. Жүгері шашағы. Тұмба дайындау үшін термосқа жарты литр қайнаған су құйып, оған 3 шай қасық жүгері шашағын салады. Жарты сағат тұндыру керек. Дайын болған тұмбаға бірдей пропорцияда қайнаған су құйып, тамақтан 30 минут бұрын бір стаканнан ішеді. Қызылша шырыны. Қызылша шала піскенше суға қайнатып алыңыз. Сосын үккіштен өткізіп, дәкеге салып шырынын сығып алады. Емдік мақсатта шырынды күніне 4-5 рет, астан бұрын 2 ас қасық мөлшерінде қабылдайды. Жалбыз жапырағы. Өт қызметін қалыпқа келтіруде жалбыз жапырағынан дайындалған шайдың көмегі күшті болады екен. Ол жүрек айнумен оң жақ бүйірдегі ауырлықты да жояды.
Жапырақтарды суға салып қайнатып, дайын болған шайды күніне 2-3 стаканнан қант қоспай ішу керек. Өсімдік майы, жарты стакан рафинатталған майды қыздырып, жылы күйінде ішіп, оң бүйірімен жатыңыз. Қабырғаңыздың астында қыздырғыш қоюмаңызды. Одан кейін сұйық сорпа, жылы шай ішу керек. Бақпақ тұмбасы, кептірілген бақпақ гүлін майдалап турап, баяу отта 20 минут қайнатады. Оны жылы күйінде күніне 3 рет жарты стаканнан ішеді. Алма шырыны, жасыл сұрыпты алмадан дайындалған табиғи химикатсыз шырынды 1 ай бойы үзіліссіз күніне 3 рет жарты стаканнан ішу керек. Сізге бұл рецептердің қайсысы ұнады? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.